Тоқаев мырза, шыны уже халық бар ғой, кәдімгідей шыны керек, шаршадық бәріміз. Қарапайым халықтың арқасында отырсыздар сіздер билікте. Мен Алтыбаева Айнұр Боранбай қызы, Жезқазған, Ұлытау облысы Жезқазған қаласының тұрғынымын. Не жұмысқа тұра алмаймыз? Жұмысқа тұру үшін сен ақша беруің керек. Мейлі сенде бүкіл документің болсын, бүкіл нең болсын, нормальный жұмысқа тұра алмайсың. 200 мың айлыққа бір семьяны отбасын асырау деген мүмкін емес. Квартираң бар, квартира төлейсің. 100 мың, я? Жарайды, құрсын квартира. Оның сыртында ком услугаң бар. Оның сыртында баланы киіндіруің керек, тамағың бар. Бір отбасыға өлдім дегенде, 4 баласы бар отбасыға өлдім дегенде 500 мың керек. 500 мың керек. Оның өзі жете ма, жетпей ма білмеймін. Шыны керек. Кредитімізді ол төлей алмай жатырық. Жұмысқа тұру үшін жұмыссыздықпен тіркелуге барсаң, баланы садикке, мысалға бүгін садикке бергім келді да, баланы барып сөйлестім. Частныйға бере алмаймын, өйткені ақшам жоқ. Государственный бар сөйлестім, маған айтады, сіз малоимущийға неге жатпайсыз, мен сізді ала алмаймын дейді. Сіз хотя бы не по безработице справка алып келіңіз деді. Енді по безработице барып тұрайын десем, маған қыздар тұрғызбайды. Өйткені сіз қазір справка үшін келіп отырсыз. Я мен сол уақытта справка үшін бардым. Өйткені баланы сабақ, мен садикке беруім керек, кішкентай баланы. Садикке бермесем, оны қарайтын адам жоқ. Мен жұмысқа шыға алмаймын. Дұрыс па? Садикке бергесін, ол бала бір ай реабилитация өту керек. Ол пока ауырады, ол пока етеді. Енді жарайды, ол справканы ала алмайсың. Жаңағындай, саған справка үшін біз нетпейміз дейді. Сені по безработице қоймаймыз дейді. Енді қараңыз, айыспал алмаймын. Неге? Өйткені мен жұмыс істемеймін, жолдасым жұмыс істемейді. Жолдасым ауырып, денсаулығынан не болып, жұмыссыз қалып қойған. Жарайды, құрсыншы. Үйге очередьке тұрайын десең, сенде прописка болу керек та, менде прописка болу керек, балаларымның бүкілінде прописка болу керек. Мен прописканы қаяққа қоям, айтыңыздаршы, қаяққа? Менде үй жоқ, үй болса мен тұрмаймын ғой очередьке. Қаяққа қоям? Не заңсыз сендердікі, білмеймін, на референдумда бүкіл өтірік, бүкіл жоқ деп жауап берді. Бірақ сонда да қабылдап отырсыздар. Мен білмеймін, қарапайым халық бар ғой, көтерілеміз, мен уже көтерілуге дайынмын кәдімгідей. Мен бар ғой, соғыс жариялауға дайынмын, шыны керек.